Мемлекет басшысының Қазақстан Республикасының үкіметіне әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыру туралы тапсырмасын орындау мақсатында Жамбыл облыстық экономикалық тергеп-тексеру департаменті азық-түлік нарығындағы өнімсіз делдалдарды анықтау мақсатында баға талдауын жүргізуде. Талдаудың нәтижесі туралы бүгінгі баспасөз брифингінде айтылды. Баяндамаға сүйенсек, талдау барысында талдау орталығы департаментінің жедел дирекциясымен бірлесе отырып, сауда компаниялары 15%-дан астам әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының сату кезінде ең жоғары сауда үстеме бағасын бұзу фактілерін анықтады. Мысалы, кәсіпкер жалғыз сатып алушы бола отырып, өндірушінің сүт өнімдерін әртүрлі сатып алушыларға 25-60% үстемемен көтерме жеткізуді жүзеге асырыпты. 2023 жылдың қаңтар-тамыз аралығында Жамбыл облысының тауық жұмыртқасын көтерме саудада өткізу нарығындағы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларды жеткізу арасында жеткізу тізбегінің тиімсіз делдалдардың схемасы анықталған. Сондай-ақ 2021-2022 жылдары соңғы тұтынушыға сату үшін дүкендерге сатуды тікелей өндірушілер өздері жүзеге асырғаны анықталды. Бірақ 2023 жылы еншілес кәсіпорын түрінде жасанды делдал құрылды және сатудың негізсіз үлесі 45.5%-дан және 41%-дан ықтимал тиімсіз делдал арқылы сатыла бастады. Сондай-ақ бағаның өсуі мақсатында осы жеке кәсіпкерлер арасында жұмыртқа сату фактілері анықталды. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары және өнімсіз делдалдар бойынша талдау жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде 9 шаруашылық субъектілері бойынша уәкілетті мемлекеттік органдарға 7 сұлба әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының негізсіз жоғарылатылған шығындарға жолданып, бағаны тұрақтандыру жөніндегі облыстық комиссияда қаралды және 5 субъект әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Нұрғадыр Үрімхан, Әлімжан Ақпаев, 77 News.